Мінекі қымбатты көрермендер, біздің студиямызға келіп, әлгінде уәде бергенімізде жайғасқан қонақтарымызбен таныстыра кетейік. Жігіттер асық атуды бастап та кеткен сияқты. Асық ату федерациясының вице-президенті Жомарт Сабыржанұлы ағамыз бүгін студиямызда қонақта, және этнограф ғалым Талғат Улмар ағамыз. Және де асық атудан Қазақстан Республикасының чемпионаты өткен болатын. Мінекі осы чемпионаттың чемпиондары Мыңтөре Нұрбақыт, Асанқұл Нұрбек және бес асықтан чемпион атанған Айжан Серікова бүгін студиямызда қонақта. Қайырлы таң, Таңшолпанға қош келдіңіздер. Сіздерді көріп отырғанымызға өте қуаныштымыз. Бүгінгі тақырыбымыз да өте қызықты, өте пайдалы және өте маңызды деп айтсақ, артық айтқандық емес. Себебі бүгін ұлттық ойын, ұлттық спорт, асық ату туралы әңгіме өрбітеміз. Сонымен енді біздің жігіттеріміз, чемпиондарымыз асық атуды бастап кетті студиямызда ойында. Байқап отырсақ, қазір осы асық ату спортына байланысты ортақ ережелер бекітілді. Осы туралы толығырақ айтып өтсек. Енді бұл біздер мына әрбір кездесуде айтып жүрміз. 2011 жылы осы ережені жазып, қазақтың өзі несі ғой, енді мұра, ата бабаларымыздан қалған мұра, ұлттық ойындарымызды. Ережесін біріктіріп, ойындарды іріктеп, толып атқан түрлері бар өз асық ойынның. Енді марқұм Ақсәл Өсейдіндік ағамыздың сөзін әрқашанда айтып отырам. Осындай бір ережені жазып атыр едік, кішкене пікір жазасыз ба дегенде, опмай айналайынай асық туралы мен 30 том жазып берер едім, бірақ сол қолым тимеді, бірақ өте дұрыс ақ жол болсын деп атасын берген. Сол сияқты әрбір бұның түрлері көп, өздеріңіз білесіздер. Бірақ соның ішінден іріктеп біз 5 табанды алдық. Сосын кәдімгі 5 асық дейді, қақпақұл дедік, қақпақұл, 5 тас дейді енді, қақпақұл асықталды. Енді осыны сол, бұл енді біздер ертерек бастадық. 93 жылы, 1993 жылы Қазақстан Республикасының чемпионатын бастадық кезінде. Содан бері осындай ережесін жазып бекіттік, оны қауымдастық қабылдады, спорт комитеті ережесін бекітті. Қазір әрбір мектептерде жаңағы дене тәрбиесі сабақ ретінде жүргізуге олардың құқылары бар деген сөз. Бекілгеннен кейін, ережесі іріктеліп жазылғаннан кейін. Бұл енді әр жерде айтылып жүр ғой, қазір енді осы асықтың пайдасы өте көп, мына компьютердің кезінде, компьютер болса. Содан кейін мынау қақпақұл дейміз. Бірлік мынау моторика дейді, мына моториканы жетілдірсе, мына мидың жақсы жұмыс істеуіне әсері көп екен. Оның үстіне асық ол табиғи, таза өнім. Сондықтан ешқандай қауіптілігі жоқ. Мінекей мына үлкен асық. Расында да қазір мына балалардың барлығы гаджеттерге сатылды. Түйенің асығы екен. Компьютерге телміріп отыр ғой. Енді асықтың жалпы асық ойнаудың қандай ерекшеліктерін атап өтер едіңіз? Көздеу бірінші. Көздеу, мергендікке, шыдамдылыққа, ептілікке, жылдамдыққа, шыдамдылыққа тәрбиелейтін бірде бір спорттың түрі ретінде бекіді қазір. Өйткені олимпиада комитеті, ұлттық олимпиада комитеті сол жаңағы қабылдады біздерді спорт түрінде. Енді осы спорттың түрінен енді разрядты бере бастаймыз. Спорт шебері атағын бере бастаймыз. Сол дәрежеге келе жатырмыз ақырында. Алғашқы кезде оның енді жасыратын жоқ, ой асып. Ойнаған азар, ойнаған тозар деген сол менталитет қалып қойған. Ол енді қазір асық ойнаған озатын сияқты мен. Өйткені балалар таңертеңнен кешке дейін телміріп компьютерде отырады, немесе айпадта отырады, сол көздің ауруларына ұшырады. Сондықтан мына таза ауаға шығып, анау көздің бұлшық етін жетілдіруге өте пайдалы спорттың бір түрі ретінде. Енді осы асық ойыны ұлттық мұрамыз деп айтып отырмыз ғой. Этнографиялық тұрғыдан, тарихи тұрғыдан Талғаттаға енді өзіңіз айтып берсеңіз. Себебі әрбір нәрсенің біз тереңірек қарасақ, сол кезде толық ұғыналамыз құндылығын. Ұғынықты. Бәрлігіміз ауылда өстік. Бұл ұлттық мәдениеттің ұясы, бесігі ауыл негізінде. Мынау ұлттық бейне деген бір. Сол ойын босын, басқа өнер босын,
осы ұлттың бейнесін танытады, бейнесін қалыптастырады. Бізде алатын болсақ, жапондарды алсаңыз, оның дзюдо, сумо, тағы басқа көп түрлері осы жапондардың ұлттық бейнесін көрсетеді. Былтырғы жылы мынау Қазанат ипподромына садақ атудан жарыс өтті. Сонда бірнеше ұлттың мемлекеттің адамдары келген кезде жапондың садақшылары өзінің мынау самурай дәуірінен келе жатқан ұлттық киіммен келіп, мынау астындағы мінген аттар біздің қазақтың аттары. Бірақ мен ойлап қалдым, осы аттардың өзі жапон болып кеткен бе деп. Яғни осы ұлттық бейне, ұлттық мәдениетті қай мемлекет, қай ұлт дамытатын болса, ол ойын емес, ол саясат, ол осы елдің патриотизмі. Мынау патриотизм деген дүние ұлттық мәдениеттің жүрегі. Осы жаңа Жәкең айтып жатыр, бұл мына асық ойыны деген дүние тек қана ойын емес, бұл біздің ұлттық мәдениет, бұл былай келгенде саясат деуге де болады. Өйткені осыны қолға алып жатқан бұл еріккеннің ермегі емес, осы біздің ұлттық бет бейнемізді танытатын жағдайға келгендіктен. Сонда мынасы Жәкеңдер секілді ескінің көзін көрген адамдар бастаған дұрыс. Бір айтып кететін нәрсе, бала кезімізде ақсақалдар ет тураған кезде балаларына асықты жіліп ұстап алған кезде асықты тазалап қалтасына немере апарып берем деп сал болушы еді. Осы мында ақсақалдарды қараймыз, немереме апарым деп столдағы кәмпиттерді сап алады. Асық қалады, ол ит кеміріп жатады асықты. Бұл деген, яғни осы біздің жаңағы өзі конфетпен мына асықты немереге сыйлаудың екі түрлі нәрсесі. Мен бала кезімде әкем бір ірі ісек қойды сойып, әгінің асығын алам ғой деп жүргенде үйге қонақтар келіп, әгі асықты бір баланың әкесі турап жатыр, ана ұлы көріп тұр, мана асықта көзі. Сол мен айлап тұрмын, әй, мынау асықты алып қояды ғой деп, мен де аңдып тұрмын. Бір кезде атасы алты дана асықты ұлына бергенде, мен төбелесіп, асық менікі, қой біздікі деп, әкім ұят болады деп, асықты тартып менен алған. Міне, яғни ол күнде ет емес, не емес, асыққа қарай балалардың, яғни осы сана ұлттық менталитет, ұлттық бейненің өзі осыдан барып қалыптасады. Бабаларымыздан қалған мұра ғой. Мынау елбасымыздың мынандай сөзі бар өзі, әрбір жолдауында айтылған. Патриоттық дегеніміздің өзі бабалардан мирас болған мұраларды ұлықтау, көздің қарашығындай сақтау, өз үлесіңді қосып кейінгі ұрпаққа аманат ету дейді. Вот міне біздің істеп жатқан жұмысымыз дәл сол елбасының айтқан жолдауына сәйкес келетін сияқты. Өйткені біздер бұны көп іздедік, зерттедік, әр өңірде әртүрлі ойналады кезінде. Мынау батыс бізде былай дейді, шығыс бізде былай дейді, оңтүстік былай дейді. Соның бәрін біріктіріп, бір ережеге тоқтам жасады, жаңағы айтқандай ережені бекітіріп, қазір әрбір ауылда, мектептерде, мысалы, мынау осы қалада 24-ші мектеп бар. Сонда балалардың қалтасында, міне Айжан біледі, бес асық жүретті, ана үзіліске шығады, шыққаннан кейін отыра қалады, жаңағы мынау асықты ойнайды міне. Қандай керемет. Және де осы тұрғыда айтып өткім келеді, қазір барлық жағдай жасалған ниет еткен адамға. Неке осындай тамаша асықтар ойынын дүкендерден сатып алуға болады, түрлі түсті, әп-әдемі, оның үстінде осындай қорапшада жасалған түрі бар. Федерация менен біздің... Баяғыда домино деген ойындар осындай қорапшада жүрмет, қазір енді асықтар... Мынаның ішінде біз былай міне үш түрде асықтың ережесі жазылған міне көрсетуінде. Мынаның ішінде қоржында асықтар бар. Иә, расымен де бізде кішкентай кезде осы балалардың асық ойнағанына қызығып қараған кезде енді қыз балалар асық ойнамайды, бес тас ережесі бар. Қандай әдемі асықтар міне. Бұл енді біз мынаны пластмассадан жасадық. Бұл енді біздер кезінде бұған рұқсат бермеген біз, бірақ мына экологически таза бір Айко деген фирмамен осында істеп жүрміз. Ал енді Ирина әңгімені бастап қалды ғой, енді қазір енді бұрындары қыз балалар бес асық ойнайтын едік деп, енді Айжан да осы бес асықтан
чемпион болды. Қазақстан Республикасының чемпионы. Айжаның өз аузынан естіп отырайықшы жалпы. Асық ойнауға деген қызығушылығы қалай оянды? Дене тәрбиесі факультетінің Евразия университетінде. Дене тәрбиесі факультетінің бірінші курсының студенті. Студенткасы. Сәлеметсіздер ме? Қайырлы таң тілеймін. Менің ең басында асқа қызығу. Мен бірінші олар ойнап жүргенін көрдім. Содан кейін осы неге қыздарда болмайды екен деп жүрген кезінде Жомарт ағайларды кездестіріп қалдым. Сосын олар осындай бес асық деген ойын бар деді. Сосын сонымен шұғылданып осы екі жылдың ішінде чемпиондыққа жеттім. Иә, қолдың икемділігі, еттілігі керек қой осы. Құрбыларыңыз көп пе сіздің қасыңызда қыз балалар? Бар. Қанша қыз балалар? Мен 5-6 құрбымдай өзім сияқты ойнайды. И және өзімнің сіңілдерім мектептегі бүкіл оқушыларды өзіммен қатар тартып жүремін, ойнатамын. Оларды дайындаймын мектептерде. Сіздерде асық жинау үрдісі бар ма? Менің есімде бұрындары ол балалардың барлығы асық жинаудан жарысатын. Не ғой, дұрыс дейсіз. Қазір ол үрдіс сақталды ма? Иә, әрине, қазір одан қайта дамып жатқан сияқты. Сіздің қоржыныңызда қанша асық бар қазір? Менде 50-дей бар ғой. Мінекей біздің дәл қазір 5 асық ойнап жатыр ғой жігіттер, иә? Нұрбақыт, Нұрбек есімді жігіттеріміз асық атудан Қазақстан чемпионатының чемпиондары екен. Жиі ұйымдастырылып тұрады ғой бұл чемпионат жыл сайын. Вот екі күн болды міне осы жігіттер жарыстан келдік біз. Қазақстан Республикасының 2005-2007 туылған балалардың арасында өтіп келді. Сонда чемпион болды бұл балалар. Жоқ, Қызылорда чемпион болды, бұлар екінші орын алды. Оның алдында Петропавлда өткіздік, осы үш жарыс өткіздік. Сосын Қызылордада кеше ғана осы бір жеті болды. Қазақстан мектеп арасындағы балалардың, оқушылардың спартакиадасы болады. Спартакиадасын оған қатысып келді. Бәрекелді. Сондықтан жарыстар бізде әлі көп. Міне ұлы дала рухы деген мынау ұлттық спорт орталығы осындай мінекей сондай мемлекеттен ақша бөлініп өтейін деп жатыр. Оның ішінде қазақ күресі, тоғызқұмалақ, асық ату регион болып өтеді 4 регионда. Содан кейін жеңімпаздары осы 42-те осында жаңағы оған ақша бөлініп жатыр. Мінекей сосын тағы бір айта кететін бір үлкен маңызды жағдай, мынау біз дүниежүзінде осы асықты қазақтың ұлттық материалдық емес мәдени мұра ретінде ЮНЕСКО-да несіне тіркетіп келдік. Міне 7-ші декабрьде. Ол өте тамаша жетістік. Мынандай сертификат алдық. Иә, расымен де осы асық ату ойынына арналған осындай ескерткіш те бар, рекордтарға енген осындай заманауи үлгіде ойыншықтар шығып жатыр. Балалар ол ойынды ойнап жатыр, демек ұлттық құндылығымыздың, мол мұрамыздың сақталуына, сақталатынына ешқандай күмән жоқ. Ол өте тамаша факт деп ойлаймын. Иә, бұл жерде бір айта кететін нәрсе, мына тәрбиенің барлығы бесіктен басталу керек. Мына бізде қазақта түйсік деген ұғым бар. Осы түйсік деген дүние бұл өмірмен келетін дүние емес, қанмен келетін дүние. Осы түйсік адамның болсын бірінші жаратылғанда уыз. Осы уызды ембеген, оғаққа қанбаған рухта ол жойылып кетеді. Мысал үшін малда, жылқыда 3 сағаттың ішінде уыздың бір мәйегі бар. Осы мәйекті жылдам емі көрік. Осы мәйекті ембесе, мәйек тарап кетеді. Сондықтан мына балаларды кішкентай күннен бастап осы ұлттық мектепте оқытып, оның ұлттық түйсігін ашпаса, сол күйі ол жабулы қалады. Міне осы жағына көп көңіл бөліп, мына қазір сіздердің арналарыңызда мына балапан арнасынан көрініп жүрген мынау шытырман оқиғасына байланысты біздің кішкентай сәбилеріміз соны жақсы көреді. Мынау атпен, дорбамен тастау, ана шыңға шығу, ненің барлығы бұл өте құптарлық дүние. Иә, студияға келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Енді көптеген дүние жасап жатырсыздар. Ұлттық өнерімізді дамытуда сіздердің сіңіріп отырған еңбектеріңіз ұшан теңіз. Рахмет. Асығымыз алшысынан түсіп, сақадай сай болып тұрайық. Айтқаныңыз келсін. Қымбатты көрермен, кешірім өтінемін. Қымбатты көрермен, бізде жарнама, одан кейін таң шолпан ары қарай жалғасады. Ал біз асықтарыңызды дұрыстап қарап алайық. Асығын алшы